Үшінші, төртінші сабақ. Қазақстанның жеті кереметі. Таңбалы тас суреттері. Таңбалы тас суреттері қола дәуірінен бастап орта ғасырға дейін қазақ жерін мекендеген қауымдардың таным түсінігінен хабар беретін аса көрнекті археологиялық ескерткіш. Ертедегі адамдар күнге күйген жылтыр тас жартастарына жануарларды, адамдар мен арбаларды, соғыс көріністерін қашап салған. Бұл адамзаттың рухани мәдениетін, дүние танымын білдіретін аса маңызды деректер жиынтығы болатын. Суреттер ежелгі адамдардың өмірі, көне тайпалардың салт дәстүрі, діни нанымдары, аңшылық пен соғыс ісіне байланысты салынған туындылар. Олар дүние жүзі мәдениетінің қазыналы қорына қосылды.